Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қаламызда тағы бір жалғыз бастана кәмелет жасқа толмаған баласымен далада қалды. Облысымыздың Ақтоғай ауданында дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасы жүзеге аспай отыр. Шахарымызда қарақшылар қаланың қақ ортасында орналасқан екі бірдей субұрқақтың бөліктерін ұрлап әкеткен. Қаламызда тағы бір жалғыз басты ана кәмелет жасқа толмаған баласымен далада қалды. Алаяқтың құрбаны болған Надежда Гейтердің бүгінде барар жер жоқ. Өйткені кешеден бері танысының үйін паналап келген әйел балалар үйінің түлегі көрінеді. Мәселенің анық-қанығын әріптесім Мейрамгүл Салқынбаева баяндайды. Балалар үйінің тілегі Надежда бұл пәтерді қып-қызыл ақшаға осыдан тура 23 жыл бұрын алған. 2010 жылы өз құрбысына несие алуға көмектесем деген әйел алаяқтарға тап болып, бір бөлмелі пәтерін кепілдікке қойған. Ақыры құжаттары заңсыз өзгертілген баспана белгісіз біреулерге сатылған көрінеді. Менің құрбымның не пәтері, не тұрақты жұмысы болмады. Маған пәтер алуға көмектестеді. Бір адам пайсыз ақша береді деді. Тек пәтерді кепілдікке салсаң болды дейді. Мен оған сендім. Ақыр басыма бәле тауып алдым. Сергелденге түскен Надежданың сотты жағалап жүргеніне биыл 4-ші жыл болыпты. Бірақ әділдік іздеген ана ақиқатына жете алмаған. Керісінше келген сот орындаушылары балалар үйінен тілеп ұшқан жалғыз басты ана мен оның 13 жастағы қызына бір сағаттың ішінде пәтерді босатуды талап еткен. Тіпті күні кеше ғана баспаналы болған 50 жастағы әйелдің бар дүние мүлкін сыртқа шығарып тастаған. Міне, барлық дүниемді сыртқа шығарды. Қажетті киімдерімізді өзімізбен бірге алып кеттік. Қалғаны осында тұр. Өйткені басқа апаратын жеріміз жоқ. Ал не бәрі 13 жастағы Вероника бар үмітін шенділерге артады. Мне куда идти? Я хочу в нашей квартире жить. Помогите, пожалуйста. Ал сот шешімін орындаған орган өкілдері әзірге кәмелет жасқа толмаған Верониканың пәтердің жаңа иелерімен бір баспанада тұра беруіне болады дейді. Кайтерова азаматшаның кәмелетке толмаған баласы қолында болған, ол сот шешімінде көрсетілмеген, сол себепті жеке сот орындаушы оны үйден шығарған жоқ. Осы бала үйде қалған туралы жеке сот орындаушы актпен бекітті. Ал Надежданың пәтерін астыртын сатып жіберген құрбысының безіп жүргеніне осымен 2 жыл болды. Полициядан қайыр таппай өз күшімен іздеу салған Надежда Фаина есімді әйел қазір кезде Ақтас кентінде тұрады дейді. Қалай болғанда да кешеден бері өз пәтеріне бас сұға алмай жүрген Надежда 23 жыл бойы тұрған баспанасын оңайшылықпен бермеймін деп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал облысымыздың Ақтоғай ауданында дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасы жүзеге аспай отыр. Осыдан 1,5 жыл бұрын бағдарламамен ауылға тартылған жас маман бүгін далада қалудың сәлақ алдында тұр. Өткен азамат жергілікті билік өкілдерінен тиісті несиесін әлі күнге дейін ала алмай жүрген көрінеді. Тілек Серікұлы Ақтоғай ауданына осыдан 1,5 жыл бұрын облыстағы Қаражал қаласынан жол тартқан болатын. Колледждің жүйелі техник мамандығын тәмамдаған ол ауылдың тіршілігіне белсене қатысам деген еді. Алайда 27 жастағы азаматтың мақсаты бүгінде арман ғана болып қалыпты. Айтуынша дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасы өңірде заңсыз іске асырылып жатқан көрінеді. Қарсылық білдірдім біріншіден. Екіншіден сол жылы отказ беріп, келесі жылы алсам боламын екен деп сол сұрап едім. Осы комиссия отырысының төрағасы аудан әкімінің орынбасары Қайрат Оразұлы Нөгеш деген кісі, ол кісі келесі жылдан бастап бұл бағдарламаның ақшасын 1,500,000 артық бергізбейміз деді. Аудан әкімінің орынбасары 27 жастағы тілекке жас маман ретінде берілетін несиенің сомасын қысқартып тастаған. Сөзіне сенсек, әлеуметтік қолдаудың заңмен белгіленген 2,5 миллионның оған тек 1 миллион 800 мыңы ғана бекітілген көрінеді. Ал кейіннен ол қаржыдан мүлдем қағылған. Қаржыны экономика бөлімінде тапсырсам, 2 күннен кейін жауап беріп тұр, сіздің құжаттарыңыз, уже сіздің ақшаңыз жас маманға уже игеріліп кеткен. Сондай деп уже жауап берілгеннен кейін мен енді қойдым. Қазіргі уақытта мен былай қарасаңыздар дипломмен ауылға келіп далада қалған жас маман ретінде болып тұрмын осы жерде. Әділдік іздеген тілектің құжаттарды арқалап бармаған жері қалмапты. Тіпті өңірлік даму министрлігі Ақтоғайдағы мүдделі мекемелерге арнайы тексерісте жүргізген. Бірқатар заң бұзушылықтардың барын анықтаса да ешкім жауапқа тартылмаған көрінеді. Ал аудандық қаржы және экономика бөлімінің басшылығы жас маман несиеден өзі бас тартқанын айтып ақталды. Тілек Серікұлы жаңағы неден бас алуды, несие алудан бас тартып, құжаттарын біздің
бөлімге өткізген жоқ. Сол себептен оның жағы бөлінген қаржысын 1 миллион 800 мың теңге ақшаны біз келесі кезекте тұрған Кәрібосып деген азаматқа декабрьдің аяғында бердік. Ал аудан әкімінің орынбасары маманның қаржалуы заңсыз деп отыр. Қарағанды қаласындағы политехникалық оқу орын, жоғары оқу орын бітірген, оның үшін ол кісінікі бағдарламаш. Диплом иесінің өтінішін қайтадан қарап отырып, біз бұл кісіні дипломын алуға бағдарлама бойынша ауылға келген маман ретінде, және соған ақша бөлуге тиісті маман ретінде таппадық кейін қарағанда. Мемлекетке сеніп, дипломын құшақтап ауылға келген жас маман осылайша қомақты ақша түгелі баспанасыз қалды. Жергілікті билікке сенім жоғалтқан азамат ендігі кезекте елбасынан көмек сұрайды. Әділдікке жанталасқан жігіт істің соңына дейін барам деп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда қарақшылар қаланың қақ ортасында орналасқан екі бірдей субұрқақтың бөліктерін ұрлап әкеткен. Шығынның жалпы мөлшері 222 500 теңгені құраған. Бүгінде субұрқақтарды қалпына келтіру үшін қалалық бюджеттен қаржы бөлінген. Шахарымыздың орталығында орналасқан екі субұрқақтың арнайы суағатын құрылғыларын 13-нен 14-не қараған түні белгісіз біреулер алып кеткен. Қаланы абаттандыру мақсатында орнатылған жасанды сулардың немқұралы қараған тұрғындарыға қылмыстық іс қозғалған. Әзірге тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Қарағанды облыстық демалыс және мәдениет саябақ басқармасы мамандары жоғалған құрал жабдықтардың саны 50-ге дейін асқанын айтып отыр. 14 июля. Кривогуз көшесі бойында орналасқан субұрқақтың 24 жабдығы мен Абай Құнанбаев ескерткішінің жанындағы жасанды судан 35 құрылғы жоғалып кеткен. Қазіргі таңда біреу ғана қалпына келтірілді. Ал екіншісі қаржы мәселесіне тіреліп, әзірге тоқтап тұр. Орталық субұрғағы биыл ғана жаңа жөндеуден өткен болатын. Жұмысшылардың еңбегін бағаламаған қарақшылардың ісін ендігі кезекте Ішкі істер департаменті қарастыра алатын болады. Биыл жаңадан көтерілген жасанды судың ашылу салтанаты 20 мамырдан ғана өткен болатын. Күндізгі түнде де аққан судың көркіне көз тоймайтын. Осының барлығын бір күнде жоқ қылу әрине өкінішті. 80 жұмыссыздан құрылған жұмысшылардың еңбегі зая кетті. 30 минуттың ішінде түнде қарақшылар құрылғыларын алып кеткен көрінеді. Шығынның көлемі 122 500 теңгені құрап отыр. Әзірге қай бюджеттен бөлінетіні беймәлім. Айман Сағатай, Олжас Қаббас, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті ағайын, алда шағын жарнамалық үзіліс, көлдер экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. ArcelorMittal Теміртау зауытының өкілдері тағы да сотта. Бұл жолы 4 жылдан бері әділдікті талап еткен регрессшілдер біздің арнамызға хабарласуларына мәжбүр болған. Өткен олардың үміттерінен күдіктері басым. Абай аудандық сотында өткен отырыста зардап шеккен тараптың арзын тағы да қолдаусыз қалдырды.
Валерий Колесников мүгедек кеншілердің өкілі. Оның айтуынша, ArcelorMittal Теміртау зауытының башылығы өндірісте алған жарақаттарына шығынды заңды төлемей келеді. 4 жылдан бері жалақылары көтерілген сайын берілетін жәрдемақының да нөлдері көбеюде екен. Алайда жылдан жылға сома азайып, мүмкіндігі шектеулі азаматтар тиісті қаражатын ала алмай отыр. Мы просим суды и прокуратуру, чтобы они взыскали с работодателей, отдали инвалидам-регрессникам, пострадавших на производстве. Это, по моему субъективному мнению, идет лоббирование интересов работодателя АО «ArcelorMittal Temirtau». Вплоть до того, я говорю, мы не остановимся на этом вопросе. Эти все процессы пусть завершаются. То, что положено по законодательству пройти в Республике Казахстан, мы пройдем. Но потом мы будем вынуждены обращаться в международные организации по правам человека, чтобы они нас защитили. Потому что на данном этапе мы не можем пробиться ни к генеральному прокурору, чтобы дать ему разъяснение, показать документы, факты и остальное. И также на прием к нашему президенту мы записывались 8 раз. Администрация просто отправляет в Генеральную прокуратуру. Генеральная прокуратура направляет документы на запись на прием. Это нонсенс. В областную прокуратуру, областная в район. Көп жылдан бері шешімі таппай жүрген мәселе прокуратура облыстық сотына дейін өткенімен темірді балқытып қарап жұмысшылардың еншіне түспей келеді. Бүгінгі отырыста дәл солай аяқталды. Доводы представителей ИСА о беспристрастности и некомпетентности судьи, прокурора, секретаря судебного заседания являются несостоятельными. Ссылка на идентичные исковые требования по гражданскому делу Ламбина также является незаконной. Учитывая изложенное, суд считает, что основания для удовлетворения отвода состава суда, предусмотренные статьей 40, 41 Гражданского процессуального кодекса Республики Казахстан, предусматривается. На основании изложенного суд определил отказать в удовлетворении заявления Колесникова Валерия Владимировича об отводе состава суда судьи Марзалинова, прокурора Белого и секретаря судебного заседания Аспановой. Разъяснить заявителю, что доводы о несогласии с определением могут быть включены в апелляционные и кассационные жалобы или ходатайство о пересмотре судебного акта в порядке судебного надзора. Определение обжалования протестования не подлежит. Наразы топтың сөзінше өндірісте жапа шегіп, енді шығынды төлеуге зауыт басшылығы қимай келеді. Қазақстан Республикасының заңы бәріне ортақ болса да, оны құқық қорғау органдарының өзі орындағысы келмейді. Заң бойынша решілдер отып, ArcelorMittal шығынды өтеуі тиіс еді. Қарғаның көзін қарға шықмайды деген бар. Олар енді қайта апелляцияға тапсырып, судьяларды өзгертуді талап етеміз деп отыр. Гүлназия Мирханқызы, Нұрсұлтан Исаев, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шілденің 23-нен 24-не қараған түні жалпы мұсылманға қасиетті болып саналатын қадыр түні аймағымыздағы барлық мешітте атап өтілді. Облыстық орталық мешітте өңір басшысы ауыз ашар беріп, әкімшілік қызметкерлермен зиялы қауымда мұсылмандардың қадірлі түні зиярат үйінде бас қосты. Бір жылда бір келетін қадір түнінде қаламыздағы 5 мешітке де халық интересі толысты. Бұл кеште облыс әкімінің оразы ұстаған жандарға ауыз ашар берген ізгі ниетін жиналған зиялы қауымда жақсы бет бұрыстеп қабылдады. Бұл ақта басынан тұнатындықтан әкімшіліктің егісі көпке үлгі болса, шенеуніктер де періштелер жерге түскен күні ізгі тілек қабыл болады деген үмітте. Облыс әкімі өзі ауыз ашар беріп отыр. Енді көздеріңіз көрдіңіздер, қаншама халық қатысты. Өте бір жақсы ниеттеніп, ермен бірге болып жақсы тілегімізді айтып, ниетімізді айтып, қабыл болсын деп құран бағыштап. Қадыр түнімен құттықтаймын. Және де осы ораза айындағы, ораза айы қабыл болсын. Отбасыларыңызға береке тілеймін, амандық тілеймін, заманымыздың тыныштығын тілеймін. Қасиетті түнде мешітке жеткен мешітте, мешітке жете алмағаны үйінде қадыр түнін күзетті. Аталмыш шара жылдан жылға дәстүрге айналып, құдайға сеніп иман келтіруші жандар да көбейіп келеді. Бұл түні мешітте қарапайым халықпен бірге шенеуніктер де қатарға тұрып, қарауық намазын оқыды. Имамдар уағыз айтып, облыстық мәслихаттың хатшысы да өз тілегін жеткізді. Бақыштан алтыбаларыңыз, ерішкелердің құлағына жалысын. Қазір күні мүбәрәк болсын.
ораза айында кешкілік тарауық намазында Құран хатым түсіліп, Құранда барлық 114 сүре 6666 аят оқылды. Айға жуық уақыт бойы мешіт іші жамағатқа толды. Ораза ұстаған жандарға мешіттерде кешкі ауызашарда және таңғы сәресте тамақ берілді. Бір ай бойы жаман істерден тыйылып, жақсылыққа беттеген қауым бұл түні таңға дейін қадір түнін тосты. Осы түнде Джибрил бастаған періштелер жерге түсіп, адамзаттың жасаған амалын тілегін жазып алады деген ниетте болды. Осы түнде Джибрил айысының періштелерімен жер бетіне еніп, адам баласының әрбір жасаған ізгілігін, құлшылығын жазуға түседі екен. Кейін таң ата бұл сәләмін хи хатта матлу айл фаджр, бұл қадір түні таң қылаң бергенше жалғасады деген. Құран аяттарында қадір түні мың айдан да қастерлі деген. Орталық мешіттің өзіне 5-6 мыңдай адам жиналды. Намазхандар сығылыса сыйысып, ғибадат құлшылықтарын жасады, тарауық намазын оқыды. 6 мыңға тарта жиналған қауым орталық мешітте жаратқан хақтан елімізге, жерімізге Алладан жақсылық тіледі. Осы түнде барша мұсылман қауым тілектерін қабыл етеді деп ойлаймын. Туған туыстарымызға, бала шағамызға, осында халқымызға еліміз аман болсын, тыныштық болсын, соғыс болмасын деп тілейміз енді Аллаға. Адам баласына тура жол нұсқаған Құран кәрім түскен күнді барлық ислам мемлекеттері атап өтті. Мұсылмандар ғибадат жасады. Зиярат үйіне жиналған халық көпшіліктің ізгі тілегі періштенің құлағына шалынып, еліміз жеріміз өркендейді деген үмітпен таңға жақын тарады. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қараған телеарнасы. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Қазақстан жолы 2050 бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ атты жолдауы қарқынды түрде жүзеге асуда. Қарағанды облыстық мәслихат хатшысы Нұрлан Дулатбеков Қазақстан Республикасы мәдени саясат тұжырымдамасы жобасын талқылау мақсатында бірнеше мекеме басшыларын қабылдады. Жиында мәдениет саласы бойынша республика көлемінде атқарылып жатқан істер мен алға қойылған міндеттер қаралды. Мәдени саясат тұлғаның жасампаздық бастау ретінде қалыптастыратын негізгі идеологиялық платформасы. Мемлекет 2030 жылға дейін тарихи ғылымды, археология және өнертануды дамытудың халықаралық орталығына айналмақ. Нұрлан Дулатбеков елімізде мәдениет саласын көркейтуге маңызды жұмыстар атқарылып жатқандығын алға басты. Кешелі сал серілер мен жұртымыздың мәдени келбетін қалыптастырған Қоянды жәрмеңкесі, киелі Қарқаралы жері, бір шеті хан ордасы Ұлытау болса, Жаңарқаның жазирасы мен Ақтоғайдың асқақ алабы әнмен күйге тұнып тұр. Бабалардан мирас болып қалған мәдени саланың мәйекті мұраларын алға асыруда, елге насихаттап ұрпаққа аманаттауда, жұртымыздың игілі үшін асқақтата көрсетуде, аймағымыздың көптеген шаралар жүзеге асырылып келе жатыр. Қазақстан Республикасының статистика агенттігінің деректері бойынша елімізде 62 театр, 4185 кітапхана, 3164 клубтық үлгідегі мекемелер бар. Оның ішіндегісі 11 концерттік зал мен 81 кино қоюды жүзеге асыратын ұйым. Сала инфрақұрылымы жылына орташа есеппен 90,5 миллионнан астам адамға қызмет көрсетуге мүмкіндік береді. Әлемдегі қазақстандық мәдениеттің мәртебесін нығайтуға танымал имидждік жобалар бағыттар мен кластерлерді дамытуға ықпал етуі тиіс. У нас есть области. Біздің елімізде мәдениет саласына қатты көңіл бөлмейтін өңірлердің бары анық. Тіпті қаржы жағы көп бөлінбейтіндіктен даму жолына басты себеп болып отыр. Театр мамандарының білімдері қарыштап жыл сайын артуда. Шет мемлекеттерінің білікті мамандарымен тәжірибе алмасу жергілікті өнер түлектері үшін аса маңызды рөл атқармақ. Еліміздің мұражай кластері мен мәдени мұра стратегиялық жобасын мәңгілік ел жаңа форматында іске асыру бүгінгі күннің талабы. Осы жобаны іске асыру прогрессивтік идеяларды туғызумен қатар ұлттық идеяны ұрпақтың рухани сабақтастығын қамтамасыз етуге басты бағдар береді. Осы мәселені жан жақты талқылап жүрген Андрей Хазбулатовтың айтуынша, мәдени сала тұжырымдамасын сараптау көптеген ірі жобалардың туындауына жаңа серпін бермек. Бізде дәл осындай мәдени саясат тұжырымдамасын талқылау жұмыстары еліміздің ірі қалалары Алматы, Астана, Шығыс Қазақстан өңірлерінде өткізілді. Мәдениет саласын алға сүйреу тек қана мәдениет министрлігінің жұмысы емес, барша қазақстандықтың парызы. Ұлттық мұрамызды қадірлеп келешек ұрпаққа жеткізу тарихи аманат. Әрбір облыста өткізілетін жиын мәдениет саласына жаңа қарқын қосып, еуразиялық үрдіске жол ашатынына сенімім мол. 1992 жылы Қазақстан Республикасының ЮНЕСКО-ға кіруі гуманитарлық ынтымақтастықты дамытуға сапа тұрғысынан алғанда халықаралық мәдени алмасуларды кеңейтуге ықпал етті. Елімізде дүниежүзілік мәдени және табиғи мұраны қорғау туралы конвенцияда қолға алынған. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қараған телеарнасы.
Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.